Elimizde akıllı türde kiyik atuğa ruhsat berilmeyitin boldu. Ekologiya ministerligi akbökendörde atuğa salınğan moratorium merzimin tağı bir jılğa sozu jağın qarastırıp jatır. Yağni 2024 jılğa deyin sporttık äwesqoy aŋşılıqqa müldem tıyım salınat. Buğan deyin ministerlik kiyik sanın rettew üçin belgili bir somağa qaltalı azamattar aŋşılıq quruğa ruhsat berilü mümkün degen akparat aytqan edi. Qazır belgili bolğandai jawapta ведомство akbökendördün populyatsiyasın rettew turalı naqtı bir şeş мәле қабылдамаған екен. Бұған дейін қоғам белсенділері киіктерді басқа аймаққа күштеп көшіру мәселесін жиі көтерген еді. Алайда экология министрі Серікқали Брекешевтің айтуынша, мұндай әдіс тиімсіз. Себебі киіктерді көшіру кезінде қырылу қаупі жоғары болмақ. Айта кету керек, ақбөкендер егін алқаптарымызды таптап бүлдіріп жатыр деген шаруалар шағымнан соң киіктерді азайту мәселесі туындаған еді. Бүгінде елімізде шамамен киіктердің саны 1.318.000-ға дейін жеткен. Әлемдегі бұл жануардың 95%-ы Қазақстанда мекендейді. Негізгі бізде 23 жылға дейін киікті атуға мораторий бар. Оны қазір енді бүгін таңда мен үкіметке және президент әкімшілігіне ұсыныс жібердім. Осы мораторияда тағы бір жылға созылуы. Егер үкімет ұсынысты қабылдайтын болса, онда ақылы түрде киікті атуға болмайды, рұқсат берілмейді.